Сириядағы парламент сайлауы үшінші маусымға белгіленді. Бұл бірден бірнеше адам президентке өз кандидатурасын ұсыналатын ел тарихындағы ең алғашқы саяси дода. Мұнда өкілеттікке мүмкіндік беретін заң жобасы наурыз айында бекітілді. Бұған дейін тек бір адамның ғана кандидатурасы дауысқа түсетін. Елдегі ең жоғарғы лауазымге ие болу үшін үміткер Сирия парламентінің 250 депутатының 35-ін дауысын алуы керек. Қазіргі мемлекет басшысы Башар Асад сайлауға түсетін туралы мәлімдеме жасаған жоқ. Бұл елде президент екі мерзімге сайлана алады. Сондықтан Асадтың тағы 14 жыл билік тізгінін ұстауға құқы бар.